14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Біз бұрынғы бағдарламаларда шеттен қалай тауарды алып келуді айтқан болатынбыз және қандай өнімнің сұранысы бар екенін де шолып өткенбіз. Бірақ бүгін басқа арнаны көздедік. Арман Мырза кәсіпкер. Жылға жоспар құрып, алысты жақындатудың шебері. Жібек жолын жаңғырту атты бизнес академиясының іргесін қалау үстінде. Мақсаты шетелдермен сауда байланысын қалай жасауды қазақ жастарына үйрету. Ерекшелігі біздің елден шығатын тауарды өзге елге қалай саудалауды үйретеді. Яғни өзіміздікін өзгеге саудалауды. Шет мемлекетке шығару, шет мемлекетке сату. Оның ішінде айтатын болсақ, сол Өзбекстанға сату, сол Қырғызстанға сату, сол Түркі мемлекетіне, Түркияға сату, сол жағы Ресейге сату, сол Украинаға сату, сол Еуропаға сату. Бұл қарап отсаңыздар, Қазақстанда 17 миллион халық. Қазір біз әрине бір жайлап, бір бастап тауарларды алып келіп, сатып бірінші Қазақстаннан бастаймыз, иә? Конкуренция бізде көбейетін болады. Мысалы, шет елге сіздер как инвестор ретінде сияқты шығасыздар. Бізде өзіміз білесіздер ғой, қорқамыз ғой. Қытайдан, Ресейден, Америкадан келсе, бәріміз қорқамыз. Ойбай, жаулап кетті, ойбай, бүйтті, ойбай, сүйтті деп қорқатын ештеңесі жоқ. Бұл бизнес. Егер де біз жаңағыдай тауарларды әкеп, бәріміз бай, бәріміз саудамен амал тәсілдерін бәрін жақсы біліп, жақсы жұмыс істейтін болсақ, біз ешкім аламайды. Қазір біздің ел шағын және орта бизнестің бағдаршамына жасыл түс жағып қойған. Кедергі жоқ, зуылда да өте бер. Мұның бәрі ел дамуының нақты қадамдарының бірі емес пе? Білімің болған жағдайда көптеген табыстарды, көптеген белестерді бағындыра аласың. Ол үшін тек қана іздену керек, әрекет, білім үшеуін бірге алып жүру керек. Сол уақытта біз мықты мемлекетке айналамыз және де сапалы, былайша айтқанда сапалы жастарға айналамыз. Қазақстанда 17 миллион адам бар. Мүмкін 18 миллион. Мейлі одан да көбірек болсын. Сіз қалай ойлайсыз, бұл көп пе? Алматы алып шаһар деп алып, осы қаланың ішінде ғана қазанын қайнатып отырған кәсіпкерлер бар. Ал егер олар үлкен кеңістікті ойласашы, оған мүмкіндік бар ма? Қазақстаннан біз Ресейге шығарайық. Ресейде қазір қанша? 150 миллион халық мысалы да. Қазақстанда 17 миллион халық. Қандай үлкен. Немесе сол Қытайдың өзінен шығару. Мына енді Facebook кішкене Қытайда жоқ, Қытайда жұмыс істемейді. Оның өзінің жарнама алаңдары бар, жаңағы Taobao, Alibaba Қытайға шығатын. А мына Facebook арқылы Еуропаға. Мысалы, жігіттер, мен байқап жүрдім, бұлар Өзбекстанға да сатып жүрдіңдер, Қырғызстанға да сатып жүрді. Осының арқасында барлығы 17 миллион қазақстандықтарға. Сіз бір тауар тастасаңыз 17 миллион сата бар. Ал енді сіз не 170 миллион нарыққа шықпайсыз? Неге біз сол Қытайға 1,5 миллиард. Олардан да бір бәлек шығып атыр, алып атыр қой. Оларға да керек. Айшылық алыс жерлерден көзді ашып жұмғанша жылдам хабар алдырды демеуші ме еді өлеңде. Техниканың даму эволюциясы енді тоқтамас. Ілесу біздің міндет. Енді біраз жылдардан кейін ешкім де алысқа барып керегін әкеле қоймас. Себебі қалаған еліңізге онлайн сапарлап, тауарыңызды онлайн алып тура солай өткізесіз. Онлайн видео арқылы кіріп, және олардағы барлық заттардың характеристикасы және мінездемелерін қарап, оларды толықтай тексеріп, және біздің қажеттілігімізге сай болса, ол заттарды онлайн алдыртып, оны осы Қазақстан ішінде немесе осы көрші жақын елдерге саудалауымызға болады. Және сол арқылы үйде отырып, біраз пайда табуымызға болады. Және де ол жерде адамның жас мөлшері, қандай жұмыс жасайтыны, қандай неге күші бар екені маңызды емес, тек қана интернет желісін толықтай қолданып білсе қажет. Жарнама мүлде бөлек тақырып, оны оқып тоқудың жолдары көп. Арман Мырзаның негізгі мақсатының бірі жастарға жарнаманы сіңіру. Бала кезде кім бірінші деген ойын ойнап мәресере болып жатушы еді қой. Қазір сол ойын осы өмірдің қағидасына айналған. Бизнестің бірінші ережесі кеш қалма. Жетістіктер жетіп отыр, өздері ешкімге жалынбай-ақ, делдалдың керегі жоқ. Делдалсыз өздері тікелей заводтарға шығып, Қытай заводтарына тікелей шығып, тауарларға тапсырыс беріп алып жатыр. Бұны бәріміз істей аламыз, бәрін қолынан келеді. Бұл анау тас көтеріп, жер аудару емес, бұл тек қана қазіргі заманның заманауи интернетінің, заманның маркетингін пайдаланып,
соны пайдаланып, әшін тек қана соны жұмыс істеуге болады. Сондай мүмкіншілік бар, былай қарап отырсаңыз. Бірақ оны көп қазақ жастары біле білмейді. Мында отырған жас кәсіпкерлердің бәрінің өз ойлағаны бар. Жоспары, мақсаты бар. Досмұхан тәжірибе жасап көргенді жақсы көреді. Кәсіп тек үлкен тәуекелдер арқылы жасалатынын да түсінеді. Өз қадамдарына сенімді. Басқа мемлекеттерге де онлайн түрде саяхат жасап, әрі олармен онлайн түрде келісім шарттарға отырып, және де онлайн көптеген мүмкіндіктерге, және де көптеген мағлұматтарға ие бола аламыз. Бізге ол өте тиімді. Біріншіден, уақытымыз, мысалға, біз ол жаққа барып келу үшін 5 күніміз кетсін жарайды. Жолымыз бар. 3 күніміз. Ал біз мына интернет желісі арқылы 1-2 күнде оны шеше аламыз. Ал оны қол қоюға, басқасына, ақша аударымына, тағы да пәленбай күніміз кететін болса, 5 күн, ары кетсе 6 күн уақыт. Ал мысалы біз интернет желісі арқылы оны 3 күнге дейін, 2 күнге дейін қысқарта аламыз. Қысқасы, бизнестің жүрегі сауда. Өзгенікін арзандау алып пайда тапқан жақсы, бірақ өзіңнің еліңнің дүниесін өзгелер қызығатындай, солардың талаптарына жауап бере алатындай етіп әзірлеп, шетке шығарып саудалау маңызды. Ел имиджі үшін, өзің үшін ақталатыныңыз. Кезген тауарды алады да, бірінші Ресейге сатады, Еуропаға сатады, жаңағы қаймағын бәрін шешеді, оның қаймағын бәрін алады да, одан кейін барып оны Қазақстанға келеді. Біз Ресейден бір жылға, жарты жылға кішкене қалып келе жатырмыз. Соны біз не себептен біз өзіміз алып соны Ресейге сатпаймыз. Осындай қараңыздаршы қана, тек қана не емес, осында Қазақстан деп қоймаймыз. Біз жақсы басында бірінші аздан бастауымыз керек. Жәлеп алдырымыз керек, көріміз керек, сатуымыз керек. Бренд деген қазір өте мода болып отыр. Өзіңнің атыңнан, өзің атына жаздырып алдыруға болады. Кез келген зауыттарға айтсаң, жазып береді олар. Өзің атыңнан жаздырып алып келіп, Қазақстанда сат, зертте, оның кейін бұны шетелге шығады екен. Сонау Қырғызстан болсын, сонау Өзбекстан, Түркия болсын, Ресей болсын, Украина болсын, Европа болсын, біз шығара аламыз. Тек қана бізге әрекет іс-қимылдар жетпей жатыр. Қазіргі кәсіпкерлерге үйренетін тағы бір жайт бар. Енді кәсіп әліппесін игеріп жүргендерді айтамыз. Тікелей шетелдің зауыттарына шығу, ортаға ешқандай делдал салмау. Біз бірден зауыт салғанға жүгіреміз. Бірден маңыз дегенге жүгіреміз. Зауыт салғанымыз, Қытайдың қондырғыларын алып келеміз, пәленбай миллионға, оның қолғап шығарамыз дейді. Қолғап шығарамыз, ол қолғаптың құны Қытайдың келіп атқан бағасына аса алмай қалады ғой. Олар конкурентті бізден жоқ болып кетеді. Енді қараңызшы, бізде өкіметке де мен ризамын, үлкен мүмкіншіліктер жасап жатыр, қазір қаншама оқы, тегін оқы, бірақ ол жақта бір айтылмайтын мәселе, ішкі тонкстарын дейміз ғой, тауармен қалай бірінші зерттеп, ол тауарлармен айналысуды айтылмайды көбінесе. Сыртпен байланыс болғаны жақсы, бірақ біздің ел не өндіреді, не саудалаймыз, немен қызықтырамыз, ең басты сұрақ осы. Біздің ел ешнәрсе өндірмейді деп ойлағанды жақсы көретін пессимистер үшін емес. Қазақстанның мүмкіндігін жақсы білетін оптимистер үшін ойлану керек шығар. Ойлаймыз, оны не шығарамыз деп, ал соны ішіне кіріп, соны зерттеп, сөйтіп жүретін, зерттеп соның ішін не алатын болсақ, қаншама тауарлар шығуға баратын мен қазір көзім жетіп келе жатыр. Күннен күнге мен басында тізімде бір жүздеген тауарлар ғана тұрады, осы шет мемлекетке шығаруға болатын. Ал қазір қарап отырсаңыз, миллиондаған түр кетіп барады. Басқа мемлекеттерге шығарған кезде біз солардың нарығын зерттеп, анықтап, солардың талаптарына сай қылып сататын болсақ, кез келген тауар сатуға болады. Кәсіп игеру оңай емес. Құлайсың, сүрінесің, тізеңде жара қалар. Бірақ арыңды адалдыққа бағыттап апарсаң, сенен жақсы кәсіпкер шығады. Адамгершілік маңызды. Азаматтық арнамысыңды ақшадан жоғары қоюды үйрену керек. Содан кейін барып кәсіп жасау керек дейді кәсіпкер Арман. Бизнес жақсы, ол жасайсың, бірден миллионер болып кетесің. Олай емес. И және де бүгінгі күнді ойлап тұрады да, мен бүгін 200 мың таптым, 300 мың бір айда сізді таппай жұмыс істеуіңіз керек болады. Мысалы, бірінші жылдарда кейгезде минусқа кетуіңіз керек болады, мысалы да. Ал соның бәрін шыдап, соның бәрін әрекетін жасасаңыз, бүгінгі табатын табысыңды ойлама, егер бизнес шын бизнесмен болатын болсаң, бір мақсат қой алдыңа, қандай да бір мақсат қой, мен неге жетемін. Сол мақсатқа жету жолдарын картасын сіз қандай жолмен жетемін. Және де бүгінгі күнде табыс атқан табысым маңызды емес, ертеңгі күн қандай мақсатқа баратының маңызды. Сол егер мақсатыңа барған кезде бүгінгі күннің табысың автоматты түрде шығады сенде. Қазақ жастарының кәсіпке деген ынтасын жоғалта алмайсың. Демек,
Біздің ел санаулы жылдардан кейін саудасы қызған салмақты кәсіпкерлері еселеп көбейген ел болар. Сырт елдің мықты тауарын алаш таласына таратып үйренерсіз. Бірақ қазақтың өнімін әлемге таныта шығаруды бүгіннен бастаған әрине ұтымды.